Салам ажмазлар, мен доктор Кудайбергенов. Бүгінгі сіздермен сұхбаттасатын мәзуіміз температура, яғни ісітменің шығышы. Ісітме немеге шығады? Ісітме түсіру шартымы? Ісітме түсіру жолдары хақында гәпләшіп отырамыз әзірлеп. Бізді қолдап-қуаттайтыныңыз үшін, каналымызға абуна болып, видеоларымызды тарқатышта жәрдем беретініңіз үшін чатта рахмет әзірлеп. Ва қолдайларда хам каналымызға абуна болып, бізді қолдап-қуаттайсыз деген үміттеміз. Температура. Температура бұл неме? Температура организмнің химия механизм қысапланады. Нормада температура 36.6 болады. Ол әркімде қарқыл болушы мүмкін. Кімлердедір 36.4, кімлердедір 36.5, яна кімлердедір 37 градус болушы мүмкін. Температураның көтерілішке сәбіп, біздің организмімізге инфекциялар, микроблар, бактериялар түшу сәбіп, организмнің химия механизм үшке түшеді, яна температура көтеріледі. Температура көтерілгенде, организмге түшкен инфекциялар, бактериялар, микроблар набут болушады ва көпейіші олмайды. Шуның үшін есте тұтыш керек ки, температураны көтерілгенден дәрі түшіріш шарт емес. Температураны түшіріш, яғни 38 градустан көтерілгенден кейін түшіріш керек. Бұнге сәбі, хұжайрадағы осыл маддалардың денатурацияға ұшырап, бізге зарар еткізеді. Бұдан тасқары температураның көтерілішіге сәбеп, әввелден рожданып келеатқан кеселдіктер сәбеп қан болушы мүмкін. Енді температураны түшіреді деген дәрі осылан айтты деген болса, біріншісі парасетамол таблетчасы. Парасетамолды күніге 3-4 мақал ішсе болады. Кейінгі дәрілеріміз ибупрофен, нурофен, небисилит. Бұл ялланышқа қарсы дәстүрлі препарат саналады. Бұл препарат қабыл қылғаннан кейін жарым күнгеше ісітмені күшейтіп тұрыш қасиетіне ие ва шамалдашта хам ішсе болады. Температураны кейінге түшіріш жолымыз, яғни тана харораты, қана харораты судан әртіп шығамыз. Бұл тананы спиртпен әрткенімізден жақсырақ. Температураны кейінге түшіріш жолымыз тәнімізді, басымызды, қолтық сақасыны, чал сақасыға суық судан нәмленген дәкеп қойыш білентіған температураны түшірішіміз мүмкін. Бұндай тәне қараратын түшірішті дәкені қойыш уақыты 15 дәкеден ашмасы керек. Температураны түшірішті көп қаталықтан жол қойылады. Яғни ысық қылыш, көрпеге оранып алыш, я болмаса ісік дәмлемелер ішіш. Бұлар хәммәсі қата қысапланады. Ең яқшысы тепеде айтып өтіп кеткен мәслихатыны рәйкілгеніңіз ва әлбәттә тез-тез қаланы шамалатып тұрғаныңыз мақсатқа мұвафиқ. Бүгінгі мәліметтерім сізге пайдалы болды деген үміттемін. Бізді күзетіп дәвам етіңіз, каналға абуна болыңыз, қоңырау түймесін басып қойыңыз. Әзірге сау болыңыз, саламат болыңыз.